Біз біргеміз. Қалалық жас отан жастар қанаты Жетісу аудандық Нұротан партиясының аудандық филиалымен бірлесіп, әз Наурыз мерекесіне тап келген карантин кезінде қызметте жүргендерге қолдау білдірді. Ондағы мақсат елдегі ахуалға қарамастан Наурыз мерекесінің басты тағамы Наурыз көженің дәмін татқызып, қандай қиын жағдай болмасын бірге екендіктерін жеткізу. Мұндай шараны қолдауға Жетісу аудандық кәсіпкерлері қол ұшын берген. Жетісу аудандағы ресторандардың бірінде арнайы көженің дайындатқызып, оны біздің волонтерлар жастар қанатының волонтерлары серилді түрде әр қайсын жекелеп бір-бір порциядан бөліп, қасына төрт бауырсағын қосып, қасырмен бәрімен әдемілеп дайындап, қазір түскі уақыт кезінде апарып әр қайсын жеткізетін боламыз. Үш уақыт тамақ қамтамасыз етілген, бірақ соған қарамастан Наурыз кезінде де қиын жағдайда да, қиын тұста да біз өзіміздің салт-дәстүрімізді ұмытпаймыз. Біз оқыстермен біргейміз. 200 адамға дайындалған көжемен бауырсақ Жетісу аудандағы 4 блок бекетте жұмыс істеп жатқан құқық қорғау органдарының медицина және аудан қызметкерлеріне үлестірілді. Ұйымдастырушылар әр қызметкерді мерекемен құттықтап, бәріміз бірге екендігімізді айтты. Ұлысым болсын, ақмол болсын, шаршамаңыздармен. Біріншіден сіздерге алғымызды айтқымыз келеді. Өстіп көңілдеріңізді бөліп, бізге осындай қиын кезеңде осы жергілікті постта қызмет істеп жатқан сотрудниктерге, біздің военныйлар бар, МЧС бар, СС бар, акимат бар, сіздерге үлкен рахмет. Жас отандан келіп бізге мынау ұлыстың ұлы күні, мынау Наурыз мерекесі ғой деп бізге осындай Наурыз көже әкеп бергенде өте қуаныштымыз. Рахмет сіздерге. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай шаралар алдағы уақытта да өз жалғасын табады. Ол үшін шаһардағы демеушілер де қаржылық көмек көрсетуге дайын екен. Арнет Дүйсен, Валерий Таубалдиев, Алматы телеарнасы.